Семейде мүгедек жандарға арнайы әлеуметтік көмек көрсететін орталық ашылды. Бұл мақсатта жергілікті билік пен қоғамдық қорлар бірлесіп арнайы ғимарат бөлген. Енді онда шаштараз, тігін цехы, мүгедектер арбасын жөндейтін шеберхана, кітапхана, компьютер сыныбы сынды бөлімдер жұмыс істейді. Орталықта тегін қызмет көрсетеді. Арнайы байланыс орталығы арқылы кез келген мүгедек адам хабарласып, тапсырыс береді. Сол арқылы қажет көмек жұмсалмақ. Семейде бүгінде 1800 мүмкіндігі шектеулі адам бар. Оларға көмек көрсететін мұндай орталық бұрын болмаған. Мамандар алда көмекке зәру жандардың тек тұрмыстық мәселесін ғана қамтымай, еңбек арқылы қоғамға бейімдеуді де қолға аламыз деп отыр. Мұнда барлық қызмет түрлері тегін көрсетілетін болады. Мүмкіндігі шектеулі адам диспетчерге қандай көмек керек екендігін айтып тапсырыс береді. Біз қажет болса инватакси жіберіп, ол адамды үйінен де алғызамыз. Орталықты енді ашып жатырмыз. Әлі көрсетілетін қызмет түрлерін дамытатын боламыз.